Мен Абзал, достар, қалайсыздар? Иә, бүгінгі видеода біздер дейтін менің аккаунтымда полный санағанда қанша зат бар деген видео түсіретін боламыз. Видеоны лайк басып, каналға подписаться басып отырыңыздар. Ал біз кеттік. Біріншіден, менде нөл алмаз. Аха, мен алдында пропуск алғаннан кейін жарап тастадым. Ең бірінші скаттан санайтын боламыз. Менде екі набор бар екен, екі плюс 29 басым бар. Осындай, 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 осындай и тағы осындай, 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 осындай. Так, 29, 31 сат болды менде. Так, уже так, осындай, осындай, осындай нелер бар менде, бірақ осымен жүрем. Плюс 23 маска бар. Так, мынау маска жер аяның. Содан кейін менде негізі бот болсам да, менде көп заттар кішкене ғана бар. Осындай, осындай. Бірінші пропуск па осы болды, достар? Иә, осы болды па? Комментарийға жазып кетіңдер. Айтпақшы, мен гильдия аштым, СНГ ютубер деген, соған да кіріп кетіңіздер, кіріп өтіңіздер деп па, қалай айтады, мына асқабақ. Так, осындай маскалар бар менде. Мынаны тағып алайық, достар. Так, енді алты грим бар. Осындай, осындай, осындай гримдар бар менде. 57 не киім бар үстіге киетін. Осындай пропуск, пропуск, бандит. Сіздерге айтып берейін, не туй ты даск удачи, бо бо, магический куб, тегін, тегін. Мынау дейтін пропуск, мынау не тайный магазин ба, сондайдан шыққан. Мыналардың бүткілі болар бо. Мыналардың арасында золотой джекпот бар әйтпесе. Міне, мынау да пропусктікі, четкий кетіп тұр, бірақ қараңдаршы, қалай былай мынамен кетеді екен. 40 шалбар бар менде. Мынандай, осындай жер айлалардың нелері бар. Так, осындай, осындай шалбарларым бар менде. Бір штаны бар еді ғой, а, ана штаны нахала деген. 39 нем бар екен менің, 39. Мен осындай не кроссовка аламын. Маған белый кроссовка ұнайды әсіресе. Мына мен речикті, речикқа тағамын бұны. Мен мынаны кб ға тағамын, мынаны боға тағамын. Өйткені біреу зажимать етіп жатса, мына аяғыммен келемін да, бір тебемін ғой, сөйтіп өліп қалады. Так, менде енді бір ақ ашылмаған набор бар екен. Эмоциядан 17 эмоция, плюс 17, плюс 1. Осындай, осындай эмоциялар бар. Міне, өзіміздің бұрынғы СНГ-дағы өзіміздің эмоциялар. Енді мынау тегін берген, арасында көбі тегін берген. Енді движение, движениядан келетін болсақ, движениедан менде біреу, екеу, так, мынадан екеу, біреу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жоқта, тоғыз, плюс 9. Менде скин жоқ, плюс 9. Коллекциядан келетін болсақ, 17 осындай рюкзактар бар менде. Негізі турнирдікі мынандай бар еще. Так, так, плюс 17, плюс 32, плюс 23, плюс 1, плюс 28, плюс 2. Так, бастадық. Ал бізде осындай, осындай, осындай упаковканікі бар. Осындай, осындай қоян, боксерға шығасың ба, мынандай Наруто, осындайлар бар. А чё, а чё, чё за мынаны тағып ал, на, таста оны. Осындай, осындай парашюттарым бар мен, осындай деген. Так, бір прыжогым бар, бұнікі полченый лучший. Так, осындай. Ей, тоқта, тоқта, все, болды. Екі музыка бар менде: біреусі бесконечный, екіншісі раш, үшіншісі день бұяқ. Енді ебать, алтын ғой. И плюс 2, плюс 7, плюс 2, плюс 4, плюс 4, плюс 1, плюс 2. Бастайық. Жеті монстр трак бар. Ой, монстр трак деп, мотоцикл. Екі осындай нелер бар, төртеу бар мынандайдан, мынандайдан екеу, төртеу, біреу, екі, ой, екеу. Енді баннерден санайық. Мынадан санап алайық. Қосу бір, қосу енді 80, қосу 50, қосу 50, 480, қосу бір. Осындай, осындай аватарларым бар, осындай, осындай баннер, осындай список не. Енді 20 осындай купондарым бар менің. Плюс 20, плюс 25, плюс 2. 25 дегенде осындай. Кеше салған міне осылар ғой. Мен ашпағам кеше 299 алмазбен, осыларды әлі ашқан жоқпын. Енді бізде енді қандай оружияларды санау керек қой әлі. Ебать, давай, кеттік. Ал қазір, достар, мен санап тастаймын. Плюс төрт, плюс екі, былай қарай жылжы. Ана жақта скин жоқ, оны санамаймыз. Плюс үш, плюс бір, ан 94-ке плюс бір, плюс бір, плюс бір, плюс үш. Парафалға менде үшеу бар, зимородок екеу, G 36 бір. Так, енді пулеметтардан, ой, винтовкадан М 14-ке бір скин, СКС-ке бір, СВД-ға бір, Ястребке екі, А 80-ге тоже бір. Пропуск тағатын едім әйтпесе, иә. Пулеметтан бізде екеу бар, плюс екі, плюс бір болды. ПП-дан, МП-дан плюс үш, плюс үш, плюс бір, плюс екі, плюс екі. Енді тағы да астыға түсеміз: плюс бір, плюс үш, плюс бір. Енді дробовиктен плюс екі, плюс екі, плюс екі, плюс бір. Содан кейін бітті. Осындай, осындай нелерім бар. АВМ-дарым плюс бір, плюс бір, плюс бір, плюс бір, плюс бір. Еба, че за плюс, плюс болып кетті? Так, мыналарда екеу ақ қана бар ма, не? А, үшеу, плюс үш деп санай салайық. Ближний бой: плюс төрт, плюс төрт, плюс төрт, плюс бір, плюс екі. Нождан плюс үш болады жақында. Кулактан бір. Енді гранатадан 12, 12, плюс, ой, плюс сегіз болды. Другойдан біреу, екеу, екеу ақ менде, плюс екі. Ал енді, достар, не деп санасаңыздар, қазір күте тұрыңыздар. Так, енді настройка кіріп кеткен емес. Енді ой, оружиесін деп қой. Енді персонаждарын санайық. Қанша персонаж бар? Кәдімгі қазір көрейік: біреу, екеу, үшеу, төртеу. Тоқтаңдар, мен былай ақ қарай саламын ғой. Қараңдар, жеге, мен былай ақ қарай саламын. Технология ғой, технология. Так, мұны, оны өткізіп жіберу керек. Менде қанша? Так, менде 30 персонаж бар екен, 30 плюс. Енді питомец, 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 питомец қайда? Питомецтан сегіз питомец бар. Ал, достар, осылай бүткіл санаған шығармыз. Мен не ұмыттым, білмеймін. Енді менде очко ше, очко менде, очко, очко санамайды ғой. Так, так, осымен видео аяқталды. Менің очком 667 очко болды, естеріңізге сақтап қойыңыздар. Ал, достар, сіздермен бірге мен, бұл мен, Абзал. Достар, сау болыңыздар, видео бітті.